үстіміздегі жылы ауыл шаруашылығы дақылдарының егіс көлемі 823 мың гектарға жеткен. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 9-8 мың гектарға артық. Алайда биылғы бидайдың егіс көлемі 11-7 мың гектарға қысқарған. Сонымен қатар арпа өнімдері 1-2, ағалтынның егіс көлемі 3-5 мың гектарға дейін азайған. Алайда ауыл шаруашылығы саласының мамандары биыл мал азығының егіс көлемін арттырдық дейді. Өзіміздің болжам бойынша бидайдан орташа 22 центнерден, арпадан 17-18 центнерден аламыз деп отырмыз. Яғни 462 мың тонна өнім күтілуде, бұл енді былтырмен салыстырғанда 132 мың тонна артық аламыз деп болжамдап отырмыз. Яғни бұл енді ауыл шаруашылық тауар өндірушілердің үлкен еңбегі. Ол енді әрине бұл енді біз табиғатқа тәуелдіміз, сондықтан мына науқан кезде ертерек бұны ұйымдастырып, ертерек орып, мына өртке шалдықпай осы жаңағы бәріміз ұйымдастырып бір кісіде атсалысымыз керек. Былтыр күзде егілген бидай пісіп жетіліп, шілде айында ору науқанына әзір тұр. Бұл бидайдан ешқандай ысырап болмайды. Өйткені бұның өнімі бөлініп ала салысы мен хауызы мен сабаны, мал азығы мен құрылыс материалдарын дайындауға жөнелтіледі екен. Дегенмен отандық тауар өндірушілерге қолдау жоқтың қасы, есесіне шикізатты сатып алуда шетелдіктердің сұраныстары жоғары. Сондықтан да шаруаның шығынын өтейтін бағада көбіне өнім экспортқа шығады. Ал оның кесірі қарапайым халықтың қалтасына ауыр тиіп жатқаны жасырын емес. Отандық тауар өндірушілерді қолдау қажет. Отандық тауар өндірушілер, мәселен, қазір көрші елдер, Өзбекстан, Қытай елдері бізден астықты, онан кейін майлы дақылдарды не ретінде шикізат күйінде өңдемей алып кетіп жатыр. Ал біздің диірмендер, май сығатын комбинаттар оны сол бағада алып өңдейтін болса, ол ақтамай жатыр. Бұл дегеніңіз, оның арты кебек мал азығы одан шығатын өңделгеннен кейін жергілікті жерде кейін жымық дейміз сығындылар, ол нағыз мал бордақылауға арналған және малға берілетін азықтар. Біздің өңдеуші кәсіпорындар істемеген жағдайда сол мал азығы қымбаттап бара жатыр. Сонан кейін ет қымбаттайды түпкі нәтижесінде. Осыны жолға қою үшін үкімет тарапынан реттеу қажет деп ойлаймын. Шикізаттай кетпеу керек, өңдеуші кәсіпорындарды дамыту керек бізде. Өңдеуші кәсіпорындарды қолға алу қажет. Техникасын майлап, егінге орақ салып жатқан шаруаға германиялық жондер компаниясының комбайндары мен тракторлары қостырылды. 185 аттың күшіне қарапар, бұл комбайн соңғы үлгіде жинақталған. Техниканы да жаңартатын кез келді деген дихандар несиеге рәсімдеуге ниет білдіруде. Дегенмен ауыл шаруашылығының мамандары техникамыз бен жылда жыр болатын жанармайымыз жеткілікті дейді. Сонымен қатар биыл бір алқаптан екі өнім алу жобасы қолға алынғаны белгілі. Бүгінде 81 жоба анықталған. Оның ішінде 38-і екінші өнімін алу үшін егін егуге кірісіпті. Гүлнар Асқарқызы, Нұркен Жалбиев, Нарньюс.